Ё-моё, ұйқыдан тұрдым, жалпы дейтін. Ё-моё, ұйқыдан тұрдым, қазір келе жатырмын. Енді маған дейтін қашан үй тауып береді екен, ё. Ё-моё. О, звондап тұр ғой. Алло. О, алло, алло. Не Алло, болды? Джонни, мен саған үй тауып қойдым. Шын ба, не? Мхм. Сосын машина берме. Гелендвагенді айтпақшы, қазір гаражға салып кетем. Ема, родной, рахмет, рахмет, давай, давай. Барам онда. Давай, yes, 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 yes. Кеттім, адресін жіберді. О, адресін жіберді, тик. О, жіберді, қазір барам, жалпы дейтін. Ема, жақсы болды, ема, үй жоқ, жалпы үйім жоқ. Итпен, ит, ит, ит не қылармын. Жалпы дейтін. Ит те сатып ит те беруі мүмкін. Ё-моё, келдім. Жалпы дейтін келіп қалдым. Ё-моё. Ема, ана жерде мостта адамдар билеп жүр. Детский. Молодец, молодец, билеуші адамдар. Ема, мына жерде адамдар бәсе қуып ғой. Ема, десейші. Ема, басайық жалпы дейтін. Жалпы дейтін, жалпы дейтін. Ема. Приора дерзкий жалпы дейтін. Йо. Қазір енді жетеміз. Қазір енді жетеміз. Ё-моё. Джонниға дейтін машина, көлік, Гелендваген алып баратын едім. Қазір апарып орнына қойып қояйын, қоямын дедім ғой. Та сосын Джонниға хабарлау керек қайтадан. Қойып қояйын. Ой, енді кеттім. Есік күштеп кетейік, біреу алып кетіп келер, қымбат машина өзі. Ё, жетейін деп қалдым. Жетейін деп қалдым. Ё-моё. Ух ты, мынау кімнің иті? Тинг-тинг. Біреу звондап отыр. Алло? Алло, Джонни. Ау. Мен дейтін гаражға тастап кеттім. Парковка. Шын ба, не? Ё-моё. Мына жерде кімнің иті? Мынау менің итім ба? А? Білмеймін. А, иә, мен бана әкеліп қойғанмын. Ема, рахмет, родной, ема. Косой Е, әкел. А, косой ма? Косой, рахмет айтамын. Е, родной, родной. Давай. Ема, мен мына артына ере ма? Кәне, көрейік, көрейік, көрейік. О, артына еріп келе жатыр. Ема, келін ба? Билеп жіберейік жалпы дейтін. Ема, дейсің ғой да. Артына ереді. Ё, ақыл дейді екен, жалпы дейтін. Ема, келіп тұр, кеттік, жүгіреміз. Ема, анау қандай қандай, ё-моё, мынаның несі де бар, ё-моё, дерзко, ұнап қалды, ема. Ема, дерзкий екен, жалпы дейтін. Ё-моё, кеттім, үйді қарап келдім. Итім осы жерде күзетіп тұр, тағы қыздар кіріп кетпесін, ё-моё. Ема, анау мен сонда обзор жасайтын жерім ба? Ё-моё, үмітке рахмет, кәдімгі үйді дерзкий мынандай. О, звондап отыр ғой. Алло? Алло, Джонни, қалайсың, не? О, жақсы, қалайсың? Нормально, е, мен саған ит әкелдім, көрдің бе? Иә, иә, көрдім, ақылды ит екен, Е, ё-моё. беттігі не алып келдім, андай? Андай. Келінбай ма? Иә, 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 алып келді ма? Кәдімгі артында несі бар, андай несі бар, дерзкий, дерзкий, алдында мотормен андай дерзкий. Иә, иә. Дауысы врун, врун деп шығып тұр ғой. Не, рахмет Давай, екеуіңе. Итің күшті екен, менің Иә, айтқан маған да тыңдады. дым алып бермейсің ғой сен. Иә, Давай, да. жақында менің үйіме келші қонаққа. Давай, Сен давай. екеуміз бірге тұрамыз. Аха, давай. Давай. Ема, енді касса екеуміз бірге тұратын болдық. Ю, менің үйіме келеді енді. Ё-моё, мынау, ё-моё. Ема, мына жерде адамдар отырады жалпы дейді. Ё, ана асхана. Емака, емака, ана үйге заттар әкеліп қояйын, мына жерде ақша тастап кетті бәнде дейтін, соны алып алғанмын. Е, екінші этажын қарайын, магазинге барып, солай енді дейтін. Ё, ана кассовыйдың бөлмесі болады жақында дейтін, кассовый өшіріп тұрады, екеуміз бірге қыдырамыз, бәрін істейміз, в общем, ё-моё. Ема, мына жер дерзкий екен. Мына жер мынау менің бөлмем. Ема, менің бөлмем бәрі бар екен. Ё-моё, менде приораны алып кеттік және де ғана косой дейтін. Ема, ема, дерзкий бөлмелерімді көрдім. Енді үшінші этажға барайын. Дерзкий екен. Үшінші этажда не тосын? Ойбай, братан, ё-моё, қазір. Ема, ё-моё, келе жатырмын қазір дейтін. Ема десейші, дерзко, дерзко мына жерде. Ё-моё, ё-моё, үшінші этажды көрдім. Үлкен балкон екен, жай әншейін дейтін. Е, мен кеттім, үйге заттар алып келейін. Жалпы дейтін, гелибайымды айдап кәне. Бәнде ғана приораны алып кеттім мен дейтін. Керек маған, керек депті. Ема, ішін қарашы, ема, ана дерзко, ана ішін қарашы. Ема, дрифт айткен бе? Көрейік, көрейік. Мен дрифт жақсы көремін. Жалпы маған дрифт керек болса болды, маған еш нәрсе керек емес одан да. Маған москвичте болса болды ғой. Ема, мен дерзкий деймін, москвичтің өзін түйнектеп тастаймыз ғой. Ема десейші, ё-моё, мынау дейтін бензин құятын жер. Енді арға ана жаққа барамын, мен бұл жерге бармаймын мен дейтін. Е, мына осы жерге қойып қоя салайық. Жалпы дейтін, мынау тола берсін. Ема десейші, ема, дерзко, дерзко, дерзко. Ема, ё-моё, келдім мен. Жалпы дейтін, мына жерден не нені алсам болады екен? Мынаны алып алайық, кола алып алайық, сүт пен айран алып алайық, творог алып алайық, жемістер алып ала салайық, ол да керек болып қалар. Е, ана жерде булочка мен нан ала салайық. Мына жерде чипси, пипси ала салайық, болды. Маңыз нан өлшеп бересіз бе? Нан не қылып бересіз ба? Бәрі 3000 теңге дейді. О, мына жерде компьютерден шығып тұр. О, болды, алып кете берейік. Ақшасын өзі салады, ананы сенеді. Ё-моё, ема, жалпы дейтін, үйге келдім. Е, десейші, ё-моё, ё-моё. Алдым несін? Ема, Тинг, тинг, қойдым. Тинг, О, звондап отыр ғой. Алло. Алло, Джонни. Ау. Сен үйіңе тамақ алдың ба? Иә, үйіме заттар әкеліп қойдым. Айтты ана, мет айтты да, ана үйіңе андай булочка сондай әкеліп қой. Е, мен Жейсің деп. неге кетіп қалдым ғой? Неге? Өз сүт кеңкімді қара ғой, сүт кеңкім бұзылып қалды дейді. А, қайтып келесің ба кешке? Келемін ғой. Кел. А, давай енді. Давай, давай. Давай. Ема, кетін қой, кірейін. Ё-моё, қояйық. О, шаршадық қой бүгін жалпы дейтін. Е, қойдым. Ал, ассалаумағалейкум, достар. Достар, сенімен бірге Сіздермен мен, Баха KZ, және достар, Ерош KZ. Сәлем, достар, сізбен Ерош KZ. Бүгін анау Баха KZ қуып кетті вообще. Е, мен сөйлемеймін ешқашан. Әшейін Косойдың қуып дауысын кетті. салмай, нахуй маған керек емес. Ема дейтін, ё-моё, достар, Е, достар, мына аты кар партинг, ё-моё, Иә. жазып алыңдар. Джоннидің рөлін ойнаған Надоел мына ойын Ерош ойнап KZ. Е, Косой, аузың жапшы. Е, ал Косойдың рөлін ойнаған Баха KZ, ал Меттің рөлін ойнаған, достар, Даку KZ, достар. Иә, жаңадан келді бұл дейтін, достар, Достар, бізге. бұл каналы бар, оны Иә, бірақ Баха видео KZ. түсірмейді. Иә. Черт бұл. Ема, ойнап өтеді. Давай, достар. Подписчик маған тіркеліп Достар. кетіңдер, а так. Иә, достар, тіркеліп, Шайнамасын, подписчик достар, деген қызыл кнопканы басып, және де басып кетейік, достар. Достар, бізде дейтін Қазақстанда рекорд жаңартайық, өйткені бізде Қазақстанда көптеген нәрселер көріп жатыр, рекорд жаңарту үшін. Ал, достар, да.